Быйыл Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының академигі көрнекті ғалым Қазақстанның мұнай химия ғылым мектебінің негізін қалаушы Нәдір Кәрімұлының туғанына 90 жыл. Осыған орай өңірде ғылыми дәстүрлер сабақтастығының және мамандыққа адалдықтың жарқын үлгісі тақырыбында халықаралық ғылыми конференция өтті. Сондай-ақ ғалымның есімі қаладағы институттардың біріне беріліп, ескерткіш тақтасы қойылды. Нәдір Кәрімұлы өңірдің басты байлығы саналатын қаралтынды зерттеп, зерделеуде өлшеусіз қызмет еткен ғалым академик. Оның ерен еңбегінің нәтижесінде бірнеше мұнай қорлары ашылып, жаңа жобалар іске асырылды. Ол 750 ғылыми мақала мен 27 еңбектің 250 авторлық куәліктің авторы. 2003 жылдан бастауын алатын Нәдіров оқулары осымен 14-ші рет өткізілуде. Биылғы кездесуде халықаралық дәрежеде өтті. Оған Ресей, Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан секілді елдердің алдыңғы қатарлы университеттерінен академик профессорлар онлайн режимде қатысты. Алғаш сөз алған облыс әкімі аталған жиынның маңыздылығын атап өтті. Мұнай мен газ өндірісі еліміздің бүгінгі әлеуетін қамтамасыз етіп, болашақ дамуына негіз болып отырған стратегиялық сала. Сондықтан озық технологиялар, инновациялар арқылы оның тиімділігін арттыру аса маңызды міндеттердің бірі. Осыған орай ғылым мен өндірістің байланысы нығая түспек. Бұл тұрғыда бүгінгі форум өңірімізде аталған үдерісті жандандырып серпін береді деген сенімдемін. Конференцияда мұнай, экология, вирусология салаларына қатысты бірнеше өзекті проблемалар қозғалып, ұсыныстар тыңдалды. Сондай-ақ елдегі техникалық бағыттарға басымдылық беру жайы да сөз болды. Мәселен, елімізде мұнай химия бағытында білім беру ісі көңіл көншітпейді. Басқа алпауыт елдермен терезесі тең мемлекет болу үшін қаралтынды тиімді басқарып қолдану маңызды. Жақында біздің президентіміз Мәскеуде болғанда, Мәскеу Ресей президентімен кездескенде осында Қазақстанда 6 университеттің филиалын ашуды көздеп отыр. Олар нағыз дамыған, ғылымы дамыған, өзі жаңағы методика жағынан мықты дамыған университеттердің алтауына осы Қазақстанда филиалын ашамыз деп отыр. Ол өте жақсы. Ғылыми конференцияның тағы бір ерекшелігі мұнай саласының үздігі Нәдір Нәдіровтың есімі қаладағы институттардың біріне берілді және ескерткіш тақтаның ашылу салтанаты өтті. Жаңа бастама, жаңа деңгей құтты болсын. Өңірде мұндай ғылым ордасының ашылуының басты миссиясы жоғары сапалы білім беру және зерттеу арқылы саланың болашақ көшбасшыларын, жоғары білікті кадрларын даярлау. Ол кісі үлкен ғалым адам, осы институтқа өте үлкен еңбегі сіңген, тек қана Қазақстанда емес, халықаралық қауымның ішінде де аты белгілі үлкен ғалым, академик. Енді сол кісінің аты бүгін осы институтқа беріліп жатқанының әрине бұл өте орынды. Салтанатты шарадан кейін қонақтар шағын экскурсия өткізіп, институттың ғылыми зертханалық базасымен танысты. Ахан Иғлам, Рабиль Ашғали, Артур Бұтбанов, жаңалық қызметі.